Ассаляму алейкум, құрметті көрермендер. Біз Пагасид зайын басамыз, міне, астында тұрған. Одан кейін өз иінімізді жазамыз. Я, удостоверение алдындағы иінімізді жазамыз, я, қазақша жасайын. Так, жазғаннан кейін, мына продолжить деген шығады, я, продолжить. Так, міне, менің төлейтінім, мысалы, я, алты күнге мені осында пене қосылды, көрдіңіздер. 11659 теңге. Мен 10000 теңге алған болатынмын. Принято. Әлі салған жоқпын ақша. Сдача. Сдача қайтарылады. Мына жерде чек беріледі. Так, ақшаны осы жерге саламыз. Жақындатып. Қанша сумма салдыңыз, сонда өзгеріп отырады. Мысалы, 5000 салсам 5000 деген сияқты. Так, мен осылай ақша саламыз бір-бірден. Так, төленді. Мына жерге өз телефон номерімізді жазамыз. Сдача ғой, сдача. Сіз сдача шығу, по-любому шығу керек, артық қалады. Сдачаға да комиссия бар, айтпақшы, шамалы, бірақ телефон номеріңізді жазасыз, продолжить басасыз, жанат продолжить басасыз, чек распечатать етіп болады осы жерде. Так, болды, міне осындай сообщение келеді. Вы можете увеличить, міне тағы да аласыз деген сөз ғой, приложение арқылы болады деген сияқты. Сіздердің сұрайтын біліп жүрегіңіз жазылып, осы видеоға лайк басуды қатыстырайын.